Адамның ағзасын ақшаға айналдыруға тырысып, ардан да заңнан да аттаған арсыздарды айттық. Енді денесін дерттендеп, шақшадай басы шарадай болғандарға, заңды түрде жасалған операцияларға тоқталайық. 2008 жылдан бері әлемнің 104 елінде адамның ағзасын ауыстыруға қатысты 100800 ота жасалған. Оның ішінде ең көбі бүйрек ауыстыруға қатысты. 69400 операция өткен. Кейін бауыр, жүрек, өкпе, ұйқы безін ауыстыруға бағытталған оталар тұр. Қазақстанда жылына 300-ге жуық ағза ауыстыру операциясы жасалады. Бұл адамның өмірін сақтауға бағытталған шара. Сондықтан әлем елдерінің білікті мамандары жыл сайын жер басып жүрген жұртқа донорлықтың пайдасын адамзаттың ертеңіне қосар үлкен үлесін жақсауып айтып жүр. Нәтиже жоқ емес, бар. Адам ағзасын ауыстыру туралы айтқанда айтпай кетуге болмайтын бір есім бар. Ол Дэвид Рокфеллер. Білетіндер, миллиардер өмірінде 7 рет жүрек ауыстырғанын айтады. 7 рет операция үстеліне жатқан, ота үнемі сәтті өткен. Бірақ бұл өмір мәңгі тұрмайтынымен мәлім ғой. Бұл жолы да солай бол. 1915 жылы туған Дэвид Рокфеллер 2017 жылы 101 жасында дүние салды. Ал қалтасында қыруар ақшасы жоқ. Бірақ бір ағзасын ауыстырса, жылда өмір сүре алатын мыңдаған адам қазір донор күтіп сарылып отыр. Олардың бүгіні белгілі, ал ертеңі не болмақ? Азамат Бейбітұлы қазір айтады, біз көрейік. Трансплантация медицинаның ең үлкен жетістіктерінің бірі. Бірақ сол тетікті теріс түсініп, үркей қарайтындар көп. Оған түрлі көзқарас деп. Алайда сол трансплантация біреудің емес ау, талайдың соңғы үміті. Осы медициналық процеске қоғам қалыпты көзқараспен қарамайынша қайғылы жағдайлар жиілей береді. Өйткені Қазақстанда жыл сайын 100-ден аса адам донорын таппай өмірден өтеді. Жәнібек жүрегін ауыстырған адам өз сияқты өзгелердің де екінші мүмкіндігі болғанын қалайды. Бірақ мен өзім былтыр бірнеше танысымды жерледім. Олар донор кезегінде ағза күтіп жүрген жандар еді. Амал жоқ. Мұндай өкінішті жағдай жиі болады. Егер трансплантация туралы заң өзгеріп кетсе, операцияға дейін жете алмай, өліп жатқан адамдардың саны одан сайын көбейе береді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы зерттеу жүргізіп, жылына миллионнан аса адамның ағзасын ауыстыру керектігін анықтаған. Ал елімізде қазіргі таңда трансплантацияға мұқтаж 3114 адам бар. Оның 100-ге жуығы бала. Олар донорды күту кезегінде тұрған жоқ, тізімінде тұр. Яғни қашан ағза табылары белгісіз. Былтырғы айтатын болсақ, 202 отаның ішінде 135-і бүйрек ауыстыру болды. 40 операция жаңағы бауыр ауыстырылды, 9-ында жүрек ауыстырылды. 4-ті өкпе ауыстырылды, тағы да басқа операциялар болды. Трансплантацияның дені бүйрек ауыстыру. Қазірдің өзінде донор күту тізіміндегі адамдардың 70% бүйрек бұйырса екен дегендер. Мысалға Жанар Мәметова 2 жылдан бері донор күтіп жүр. 2 жылдың ішінде мен бірге барып жүретін кісілердің көбісі қайтыс болды. Бар. Олың бәрі жастар емес, енді үлкен жастағы 50-ден асқан әйелі кісілер, ер кісілердің қайтыс болғанын өз басым көрдім. Өзімен бірге жүретін 10 шақты адам уже қайтыс болды. Донордың көмегін күтіп. Трансплантацияны күтіп жүргендердің әр секунды құнды, әрі мұңды. Өйткені аптасына бірнеше рет медициналық емдом алып, аппараттың күшімен ғана жүреді олар. Тәннің де, жанның да азабы. Ал алматылық Гүлдана қазір 21 жаста, 18 жасында оның қос бүйрегі жұмыс істемей қалған. 2017 жылы ота жасатып, қан тобы бөлек болса да әкесінің бір бүйрегін салдырған. Сізінде бүйрек ауыстырған адамдардың да қайтадан сол аппаратқа таңылып қалуы да енді мүмкін жағдай ғой. Өйткені ол бір ғана бүйрек болғаннан кейін. Сондықтан да осы бүйрек мәселесі, осы мәйіттік донор мәселесі дамыса деген, бұл да бүйрек ауыстырған адамдардың тілеуі. Трансплантация медициналық ғана емес, әлеуметтік те проблема. Өкінішке қарай елімізде әлі де бір жақты көзқарас қалыптаспай келе жатқанын жоғарыда айттық. 2012 жылдан бері Қазақстанда трансплантациялық 1800 операция жасалыпты. Бірақ жыл өткен сайын операциялардың саны азайып барады. Өйткені біреудің өмірін сақтап қалудан гөрі ағзаны көруге қиятындар көп. Бір адам донор болған кезде 7-8 адамның өмірін құтқаралады. Бір адамның жүрегі болып, екі адамның бүйрегі болып, бір адамның бауыры болып, ол әрі қарай өмір сүре алады. Ал донор болмаған күнде, білмеймін, еш нәрсе болмайды ол кезде. Ол адам мысалға
өмірден өткеннен кейін де, ол көмілгеннен кейін де бәрібір сол құрт құмырсқаға жем болып қалады. Енді қатты айтсам кешіріңіздер, бірақ та солай. Сосын көпшілікке мәйіттік донор дегенде Қазақстаннан ағзалар шетелге кетіп жатыр, немесе шетелдіктер келіп қазақстандықтардың ағзаларын алып жатыр деген жансақ түсінік бар. Бірақ шетел азаматтарына жаңағы мәйіттік органдар салынбайды. Операцияға қолданылмайды. Бұған тыйым салынған стандарт бойынша. Және де мәйіттік органдар Қазақстаннан бүгінгі таңға дейін шығарылмаған. Ондай әңгімелер бәрі болып жүрген әңгіме бар шығар, енді оның бәрі бос сөз. Трансплантациядан бөлек біреудің жанын сақтап қалу үшін басқаның қанын құю да керек. Қуантарлығы, бұл үрдіске үреймен қарамайды біздің қоғам. Қан тапсыру мәдениеті қалыптасып келеді. Вот именно что это делается на добровольной основе, потому что расында да жастар өз қалауларымен қан тапсырады, өйткені біз алдын ала шараның болатынын ескертеміз. Олар өз еріктерімен келеді. Өте көп адам жиналады. Соңғы рет қан тапсыру шарасында біз 50 литрден артық қан жинаппыз. Қан донор болу ерлікпен пара-пар іс. Өйткені сіз қан тапсыру арқылы өзгенің жан тапсырмауына сеп боласыз. Сондай-ақ өзіңізге де бұл шараның пайдасы бар. Егер тұрақты донор қан тапсырса, оның пайдасы көп. Жүрек қан тамырлары ауруларын алдын аламыз. Профилактикасы, асқазан ішек ауруларының, бауыр ауруларының профилактикасы. Иммунитет көтеріледі. Жедел респираторлы аурулармен донорлар өте сирек ауырады. Жалпы трансплантациялық донордың екі түрі бар. Әуелгісі тірі кезінде адам ағзасының бір бөлігін жақынына береді. Екіншісі адам о дүниеге кетісімен ағзасы науқасқа салынады. Яғни, бірінің үзілген өмірі біреудің үзілгелі тұрған үмітін жалғайды. Донор дәнекер. Махаббат туралы. Сол махаббаттың өзінде жүректі бәріне бірдей бөліп бере алмайсың. Ал Қазақстанда жылына 100-ден аса адам донорды, белгілі бір ағзаны күтіп, бірақ сол операцияға жете алмай өмірден өтіп жатыр. Әттең ай, әттең. Азамат Бейбітұлы, Данияр Исмаилов, мәселе.